Баршаңызға қайырлы күн болсын достар, мен каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін осындай өте нәзік, дәмді, жұмсақ болып шығатын, тез дайын болатын үй жағдайында қаймақты печенье дайындаймын. Олай болса менімен бірге видеоны соңына дейін көріңіздер. Ол үшін бір дана жұмыртқаның үстіне шым тұз және қантымызды салып, барлығын толықтай бір араластырып алатын боламыз. Ингредиенттерді барлығын төменге грамдармен жазып, төменге описание бөліміне қалдырып кететін боламын. Осылай барлығын бір араластырып алғаннан кейін үстінен қаймақ саламын. Қаймақ менде 25%, өзіңіздің қалауыңыз бойынша сала бересіздер. Және кез келген үйде табыла қоятын күнбағыс майын саламыз. Барлығын осылай бір келге етіп майын араластырып аламыз. Барлығын бір араластырып алып, үстінен қалауымыз бойынша ванилин және қопсытқыш саламыз. Үстінен ұн және бір ас қасық крахмал салдым. Мен крахмалды ұнға араластырғандықтан видеоға түспей қалыпты. Жүгері крахмалын қолдандым, бір ас қасық. Барлығын салып, жұмсақ болған қамыр илетін боламыз. Осындай жұмсақ менде қамыр шықты. Енді бірден іске кірсеміз, ешқандай күтудің қажеті жоқ. Қопсытқыш салғандықтан бірден пісіре беруге болады. Осылай мен кішкентай бөліктерге бөліп, осылай дөңгелекше формаға барлығын келтіріп аламыз. Барлығын осылай реттеп алдық. Енді үстінен бір дана жұмыртқаның сарысына бір ас қасық сүт құйып, барлығын бетінен жағып шығатын боламыз. Осылай барлығын жағып болғаннан кейін үстінен қант сеуіп шығамыз. Қант ұнтақ емес, қанттың өзін бір келге етіп үстінен сеуіп шығатын боламыз. Және алдын ала қыздырып қойған 150-170 градуста пешке 20-25 минутта пісіріп алатын боламыз. Әркімнің пеші әрқалай, сондықтан беті золотистой түске енгенге дейін барлығын пісіріп алатын боламыз. Менде осындай өте әдемі болып шықты. Өте жұмсақ, нәзік. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Әсіресе үйде балаларыңыз сүйсіне жейтін болады. Олай болса видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Баршаңызға сау болыңыздар.